Сәлеметсіздер ме, оқушылар, қалдарың қалай? Келесі сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көлбеу жазықтықтағы қозғалысқа есептер шығару деп. Көлбеу жазықтықтағы қозғалысқа есептер шығару. Бұл негізі көп кезігетін есеп көлбеу жазықтық дегенбіз, иә? Көлбеу жазықтық деп те айтады, кейде қиғаш бет деп те айтады. Сондай жерде айтады, иә? Көлбеу жазықтық. Так, бұнда файл, 13 файл. 13 файлдың бірінші есебін шығарамыз. Бірінші есебін шығару керек. Бұл есепті шығармас бұрын, балалар, мен көлбеу жазықтық туралы кішкентай айтайын. Я, бұнда күштер қалай қарай бағытталады, қандай-қандай күш болуға болады деген. Я, от бері қарайық. Көлбеу жазықтық дегеніміз мынандай міне. Горизонтпен қандай да бір альфа бұрыш жасағанда, но горизонтал бет осымен альфа бұрыш жасаған. Мына бұрыш альфа. Мынау енді көлбеу бет жаңағы, да? Көлбеу бет немесе көлбеу жазықтық, да? Осында дене орналасты деп көрейік, иә? Вот дене былай қарай орналасты, міне. Пока оның қозғалысы туралы ештеңе айтпай-ақ қояйық, иә? Денеге массасы дененің М. М деген массасы бар. Осыған енді қандай-қандай күштер әсер етеді деген. Мынандай күштер әсер етеді. Төмен қарай тік перпендикуляр жаңа ауырлық күш әсер етеді. М. Ауырлық күш өйткені ол әрқашанда жердің центріне қарай бағытталады ғой. Одан кейін реакция күші әсер етеді. Реакция күші ол бетке перпендикуляр болады. Мына бетке перпендикуляр. Значит, реакция күші былай бағытталады. Мынау N, да? Реакция күш. Оның барлығының үстіне вектордың белгісі қойылу керек. Мен оны жаңағы шимайға айналдырмай ақ қояйын оны, иә? Осындай қарай болады. Сосын енді дене қозғалғанда осы көлбеу бетпен қозғалады ғой. Или жоғары, или төмен қарай қозғалады, иә? Сондықтан X өсін осылай бағыттап аламыз біз былай. Одан бұл мен X өсін бүйтіп үзікпен сұқ қояйын да. Вот былай қарай бағытталады деп көрейік. X өсін былай қарай бағытталады. Ал енді дене төмен қарай қозғалатын болса, онда эпиколс күші қозғалысқа қарсы бағытталады, иә? Былай қарай. Эпиколс күш. Но дене егер сырғанайды деген сөз бар. Сырғанайды деген дене когда өзінен өзі сырғанайды, ешкім оны итермейді или сүйремейді. Қандай күштің әсерінен сырғанайды дегенде? Мына ауырлық күштің X өсіндегі проекциясының әсерінен сырғанайды. Былай қарай перпендикуляр түсірсең бүйтіп мынау, иә? Көбінде бұны R деп белгілейді. Ол R дегеніміз ол неме дегенде, ол жаңағы мына ауырлық күштің X өсіндегі проекциясы. Соның әсерінен ол сырғанайды төмен қарай. Ал оны сүйреу де болады. Төмен қарай F деген күшпен тартсаң онда шымында F болады. Артқа қарай F деген күшпен тартасың. Может, ол да солай бағытталуға болады. Но R всегда остается мына қысқа. Төмен қарай бағыт. Осы ердің әсерінен ол дене төмен қарай сырғанайды. Өз қарап айтуға болады, егер үйкөз күші мен ер екеуі тең болатын болса, дене бір қалыпты жылдамдықпен сырғанайды былай қарай, да? Ал егер эп үйкөз күші үлкен болса ерден, онда дене сырғанамайды, сол орында тұрады деңіз. Иә? Сонда дене төмен қарай бір қалыпты қозғалуға болады, или үдеумен қозғалуға болады. Ну, допустим, давайте үдеумен қозғалады деп есептейік. Үдеу төмен қарай бағытталады, а да вот былай қарай. Енді біз X өсінің бойымен қозғалыс теңдеуін жазатын болсақ, қалай жазуға болады? MA всегда солай жазатын. MA былай қарай жазамыз, иә? Бірінші MA деп аламыз. Сосын A-ға бағыттас күштерді плюспен жазамыз, ол R ғой. Бағыттас күштерді плюспен жазамыз, R. Оған қарсы күштерді F үйкөз күш минус таңбамен жазамыз қарсы күшті. Енді осы жерде R мен F үйкөз күш туралы айтайық. Вот мына бұрыш альфа болатын болса, мына бұрыш ол да альфа болатын. Мынау. Альфа болады, иә? Альфа болам, әлде мына бұрыш альфа. Мына бұрыш альфа болады, иә? Мына бұрыш альфа болады. Мынау альфа емес. Мына бұрыш альфа болады. Өйткені міне бір екі үш бұрышты алып тұрсаң, мына бұрыш пен мына бұрыш тең,
Мынау 90, мынау 90, значит остается мынау альфа дейін. Олай болса мына бұрыш альфа. Енді осы бұрышпен қарайтын болсаң міне. R дегеніміз тогда мына бір үш бұрыштың альфа бұрышқа қарсы жатқан катет болады. R-дің гипотенуза MG-ға қатынасы. Вот R-дің MG-ға қатынасы ол синус альфа болады. Синус альфа осыдан R тең MG синус альфа. Bunu endi osılay esde saxtap alu kerek. Ballar sonra aytat, o der nemese awrlyq kuchning ikkisindegi proyeksiyasi ol mg sinus alfa. Al endi ikkolis kuchin yazatin bolsang, f ikkolis kuchi. Ikkolis kuchi ol ar qashanda mu n qoy, n degen biz reaksiya kuchda. Endi n nemege teng bolat degenni qaraymiz, ya? Ot n degenimiz bulay qarab itip Y көсіндегі проекциясын бит түсіретін болсаң, былай қараймын. Вот мынау n-ге тең болады. N-ге тең болады. Немесе ол мынаған тең дейсіз. Міне біреуі жа. Сонда бұл іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы. Ол косинус альфа болады, иә? Сонда n-нің mg-ға қатынасы косинус альфа болады. N-нің mg-ға қатынасы косинус альфа болады. Косинус альфа. Бұдан не деп жазуға болады? Бұдан f equals күші f equals күші mu mg косинус альфа. Вот мынанда осылай еске сақтайды. Вот көлбеу жазықтық дегенде міне. Мына бұрышты альфа деп алатын болсаң, онда equals күші mu mg косинус альфа болады. Ал ауырлық күштің x өсіндегі проекциясы ол mg синус альфа болады. Осыны еске сақтап алу керек, қоршақ болғандар, иә? Содан кейін кейде көлбеулік бұрышы альфа беріледі, иә? Немесе кейде оны бүйтіп те айта береді. Вот жаңағы көлбеулігі деген. Көлбеулігі, мысалы, көлбеулігі деген сөз бар. Көлбеулігі бүйтіп жазу тұрады кейде. Көлбеулігі көлбеулігі мысалы 0.02-ге тең деп. Көлбеулігі 0.02-ге тең деген. Бұл жаңағы енді далаға шыққан кезде, далада бір қаланың ішінде емес. Енді әртүрлі жолдар бар ғой. Кейбір жол көтеріледі, мысалы, спуск подъем деп айтамыз ғой, автомобильдің жолдарын. Сол кезде сондай бір знактар болады, иә? Бүйтіп бірде знактар тұрады, бүйткен міне. Биткен бір битіп жазып қояды, мына жерде битіп қарамен бояйды да, содан кейін соның үстіне мысалы 0.01 деп битіп жазып қояды. Мысалы мынандай бір знак тұрады, иә? По-моему, осындай знак болу керек. Оны енді көп адам білмейді ғой енді. Арнаулы адамдар болмаса білетін. Ол екінің бірі біреу білмейді. Но білетін, наверное, вот где-то спуск или подъем, это бірдеме бар деген. Сонда осы көлбеулік дегеніміз неменеге? Мысалы, егер көлбеулік 0.102 деп тұратын болса, ол синус альфа дегеніз. Синус альфа 0.102 дегеніз. Вот көлбеулігі деген бегер есепте берілсе, солай түсінесіздер. Ал енді достан, енді косинус альфаны қалай табу? Ну, косинус альфа өзіміз білеміз ғой. Косинус альфа ол түбір астында 1 минус синус квадрат альфа. Осы арқылы оның косинус альфасын тауып аласың, иә? Сосын мынадарға қойып есептеуге болады дегенсіз. Вот көлбеу жазықтық туралы мен айттым негіз, иә? Бұл бізге ары қарай есептер шығарғанда керек болады. Қазір соның біреуі 13 файлдың бірінші есебі дегенсіз, иә? Так, мынаны енді өшіріп тастаймыз. Енді mg синус альфа, mu mg косинус альфа десем, ол қайдан келді дегенде енді уже түсінесіңдер. Каждый раз оны айта бермейсің, өйткені ол уақыт алып кетеді ғой. Уақыт ала береді. Уақыт бізге керек, да? Так, 13 файлдың бірінші есебінде былай дейді. Equals коэффициент 0.02-ге тең. Mu 0.02-ге тең. Қиғаштығы дейді, немесе көлбеулігі 30 градусқа тең. Альфа 30 градус. 30 градусқа тең бетпен дене төмен қарай қандай үдеумен сырғанайды дейді. Төмен қарай сырғанайды.
Kanday üdümen deydi. A. Antaur. Энди жаңагы билдейбиз да. Энди бурунгудай эмес он энди туурасы сызамызга мына альфа да. Дени төмөн карай сызганы айт жаңагы билдейбиз. Эпикөз күчү кейин карай багытталат. Сызганы айт десе ол жаңага эрдин асеринен да. Новый МГ. Но енді N деп қойын, но олардың масштаб түрлері түрлі болуы мүмкін. Просто сәйкес бейтін. А төмен қарай дөмен десе, былай қарай бүйтіп жазамыз да. Енді қайтеміз. Жаңағы теңдеуді жазамыз ғой да. Қайтеміз. Бірінші MA деп аламыз да. MA. А мен бағыттас R. R дегеніміз ол MG синус альфа. Синус альфа минус. Эпикос. Эпикосымыз μ MG косинус альфа болады да. Mu mg cosinus alfa. M'ler kısket, kıskar bostan endi anıtabamız. A teng boladı. No g'ni jaqşan sırtına çıkarsak, içinde sinus alfa minus mu cosinus alfa da. Esepteyimiz g 10'ga teng. Sinus 30 gradustan 0.5'ke teng. Minus mu degenimiz 0.2. Көбейтеміз, косинус 30 градуста 0865-ке дейін. Косинус 30 градуста турасында 3 бөлінген 2 ғой. Оны есептесек, примерно 0865 болады дейіз. Енді қайтеміз, есептейміз осылар дейін, балалар. Есептесек, 3 бүтін 127 метр секунд квадрат шығады. 3 бүтін 127 метр секунд квадрат шықты. Вот осындай екен ол есеп. Так. Келесі есебіміз балалар, я ол давайте екінші есеп. 10-ның 2-сі да, 10-шы файл. Дың екінші есеп. Бірет массасы 4 тонна автомобиль дейді. Массасы 4 тонна автомобиль. 0.2 метр секунд квадрат үдеумен. 0.2 метр секунд квадрат үдеумен. Тауға шығып барады. То есть ол көлбеу жазықтықпен жоғары қарай өрліп барады дейсіз, иә? Тауға шығып барады. Егер эколос коэффициент 0.4-ке тең болса, дейді, миу тең 0.4-ке тең болса, дейді. Ал қиғаштық 0.2-ке тең болса дейді. Қиғаштық деп отырғанымыз жаңа синус альфа да. 0.2-ке тең болса, автомобильді тарту күшінің шамасын тап. F тарту күшін табу керек. F тарту күшінің шамасын табамыз. Иә? Так, не істейміз балалар? Суретін сызамыз әрине, да? Бұл жағдайда біз әтіні сурет сызу керек, әйтпесе тура оның теңдеуін жазу қиын болады, иә? Вот міне жаңағы тау, тоже көлбеу жазықтық та. Но жаңағы альфа бұрышы. Но автомобиль, автомобиль жоғары қарай тартады. Эп тарту күші. Тартатын күші ол кімнің күші ол? Ол мотордың күші ғой, мотордың. Доңғалақты айналдыратын мотордың күші дегеніміз. Үйкөз күші бұл жағдайда қозғалыс былай бағыттаса, үйкөз күші төмен қарай бағыттырады, иә? Ауырлық күштің X өсіндегі құраушысы, дабайте R, ол бұлай қарай бақыттыр. Но жаңа ауырлық күш, N-дерді сызбай ақ қояқ, е? Дене жоғары қарай үдеумен қозғалады. Бұлай қарай разгон, жоғары қарай үдеумен қозғалып барады. Мощный машина, да? Енді қалай істейміз? Теңдеуін жазамыз енді, е, балдар? Көрдіңбе, теңдеуін қалай жазамыз? Е, MA деп жазып аламыз бірінші, да? Аға бағыттас күш ол эп тарту күші. Қарсы күштер ол R мен эп эколос күші. Ол mg синус альфа. Синус альфа минус мю mg косинус альфа. Вот былай қарай түсінікті ғой, да? Қарсы күштер минус тамамын болады. Осыдан енді эп тарту күшін табамыз, иә? Эп тарту күшін тапсақ,
Эп тарту күчүн табатын болсок, ал сол жагында калат, башкасынын баары бер жагына чыгат, я. Эмди жакшаны сыртына чыгарабыз эмди. Жакшанын ичинде А болот, плюс G синус альфа. Синус альфа плюс мю G косинус альфа, да? Мю G косинус альфа. Вот осылай. Не досын осылай ары карай эсептеуибиз керек, я? Ну давай деди косинус табып алайык анда. Вот синус бизде 0,102 тең, косинус альфа тең болот түбүрасында 1 минус синус квадрат альфа, да? Орнына жазамыз 1 минус 0,102 квадраты. Но енді эсептесең, анау енді 0,9 шығамын, сондай маңдайында шығады ғой, 0,9 ба сондай, да? Көреміз қазір. Так, 0,2 квадраты дегеніміз неше болады? 0,02 квадраты. Ну, ол шығады 0,304 дейді. 0,304. 1 минус 0,304 азайтамыз. Сосын одан түбір табамыз. Ну, айттым ғой, 0,99. 0,99. Енді бір деп айтуға келмейді ол енді. 0,99 деп қояйық, я? 0,99. 0,99. Теперь орнына қоямыз еп тарту күшін, да? Масса 4 тонна, 4 көбейтілген 10-ның күш дәрежесі. А деген өдеуіміз 0,10-2. Мына G дегеніміз 10. Синус альфа. Синус 0,02. Қосылған мю 0,04. Көбейтесің. G 10 да. G 10. Косинус альфа 0,99. 0,99. Ну, есептейік. Бірінші. Так, мынау. Мынау есептесең 0,10-2 шығады, я. Ал мынаны есептесең 0,10-4-тен 0,99-ды көбейтеміз. 0,10-4-тен көбейтеміз 0,99-ды, да? 0,396 деген шығады мынау. 0,396. Енді достардың бәрін қосамыз. Ана екеуінің қосындысы 0,4. 0,4. Қосасың 0,396. 0,396. 796 оны көбейтеміз 4-ке. Шығады 3,184. 3,184 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі ньютонда. Тең болады бұл примерно 3,2 жуық шамамен килоньютон болады. 3,2 килоньютон деген. Вот бұл есеп осылай болады екен. Не болды? Так, келесі бір есепті шығарып көрейік, я. Давайте ол есепті кітей күрделдеу есепті шығарып көрейік енді. Бірақ сондай күрделі емес. Так, бұл есебіміздің нөмірі, балалар, 10-шы файл, 6-шы есеп. 10-шы файл, есеп 6-шы, да? Вот бұның сразу суретін сайық, балалар, е? Көлбеу, бет, блок, сондай нәрседер бар, бұлай көлбеулік, сосын кейін,
Ne bitken. Sosun geyin bulay istegin. Mene jerde dene var. Bülü uşe de baytat onu. Bulay blog arlı klasta tastılgan. Jerge tağda bir jügülgen. Ot osulay qaray. Sosun mına burşu alpa. Mına jüktün massası em biri de. Mının massası em iki. Сосын бизге битет. Юкос коэффициент 0.1 ге тең, мю 0.1 ге тең. Альфа 30 градус. М1 1 килограмм. М1 1 килограмм. М2 6 килограмм деп тур. M2 6 kilogram. Teng bolsa deydi 0.2 sekund vaqtda T 0.2 sekund vaqtda denenin jürgen yolunun şamasını tap deydi. Denenin jürgen yolunun şamasını tap. Bu tüsinikti ya balalar. Endi dene qalay қарай қозғалатын біз точно қазір айта алмаймыз да. Может, ол бұлай қарай бітіп, мына жүк төмен қарай түсіп, мынау жоғары қарай өрлеуі мүмкін. Немесе керісінше мынау көтеріліп, мынау бұлай қарай құлдауы мүмкін. Осы жерде бір сөзді айта кетейін балалар. Көп енді мен сабақ үйретіп жүргенде көп балаларда кезігет, бұл өрлеу, құлдау деген сөзді балалар түсінбейді, қазақ сөзді. Көп түсінбейді, иә. Өрлеу, құлдау деген. Өрлеу, когда поднимается вот. Көтеріледі. Құлдау, когда спускается. Вот осы сон түсініп алсаң саңдар бітті. О да кезек керек қой біздің өзіміздің тіліміз қой. Так, енді қайтеміз балалар. Күштерді белгілейді, да? Вот жіптің керілу күші мына дене үшін ол былай қарай бағытталады. Жіп біреу болғандықтан мына дене үшін ол былай бағытталады, да? Оны біз білеміз. Мына жерде М2G ол ауырлық күші, да? Мына да жаңағы былай қарай но битип белгилейм. Мына булай карай козголот деп эсептейик. Вот, үдөө булай карай алат деп эсептейик. Может, үдөө менен козголот. Үдөө деген сөз барбы? Ну, бар, наверное, көз коэффициент анандай анандай үдөө менен козголот. Ну, давайте үдөө булай карай козголот деп алайык. Битип ба. Эгер осуна осу багыт менен эсептегенде минус таңба чыгып калса, онда наоборот дени булай карай козголот деп алабыз. Сонда былай қарай онда үйкөз күші бар, эпикөз. И жаңағы ауырлық күштің проекциясы бар жаңағы. Р деген да, осылай белгілейін. Но енді екі жүйе құрамыз да, екі теңдеу құрамыз. Біріншісі немене болады? Бірінші дене үшін жазсақ, М1А, М1А деп жазып аламыз всегда. Одан кейін аға бағыттас күш Т, оған қарама қарсы күш R ол mg синус альфа. Синус альфа минус mu mg косинус альфа, да? Mu mg косинус альфа. Екінші дене үшін жазатын болсаң ол m2a. Мынау былай қарай болса, үдеу мынаның үдеу былай қарай бағытталады, иә? Сонда ол m2a тең болады m2g. Но азайтылған немене болады? Т болады, иә? Осы екі теңдеуді, осы екі теңдеуді бір-біріне қосатын болсақ, да? Тыны көзін құрту керек қой. Бір-біріне қосатын болсақ, бізде не шығады? М1А қосылған М2А болады. То есть, аны жақшаны сыртына шығарамыз. Жақшаны ішінде М1 қосылған М2 болады. Сосын кейін тең болады. Мына жағынан тыдар кетіп қалады, иә балалар, тыдар кетіп қалады. Сосын M2G азайтылған M2G азайтылған ортақ көбейткіш жақшаны сыртына шығарайық. Ол ортақ көбейткіш жақшаны сыртына шығарсақ, ол мына оның бәрі M1 ғой. Иә, M1. M1G ортақ көбейткіш жақшаның сыртына шығарсақ, M1G жақшаның ішінде синус альфа
minus plus bo'ladi ya, plus mu kosinus alfa. Mu kosinus alfa. Ostan endi antav kerak da. Antav qo'y, antav kerak ya. An tapsak ballar ya, o davayte eseptep körek. Bunda jaqtan ne isteyimiz kani? Sırazu sandarını jazayak da. M2 degenimiz neşe keteng? 6. Köbeytesin 10, azaytasın M1 degenimiz 1. Köbeytesin 10, sinus alfa, sinus 30 gradusta 0.10'dan 5. Kosulgan mu degenimiz 0.1. Köbeytilgen 0.865 da. Aslında kosamız ekeun 1 kosulgan 6. Bu neşe çıkat? Buna da 60 çıkat üstünden de. Azaytamız da. Tak, buna da kosup kerek. 00865. 00865'ten. Tak, 00800. 00 865 қосамыз 0.10'dan 5, көбейтеміз оны 10-ға, көбейтеміз оны 10-ға, шығады сонда 5.8 дейді. 60 азайтылған 5.8, негізі 6 деп алайықшы, 5.8 6 астында 7 да. 54 7-ге бөлеміз да. 54 бөлеміз 7-ге. Нече 7.7. То есть дилеу 7.7 метр секунд квадрат екен, я? Енді, ну, біз, значит, жаңағы дөдің бағытын дене сырған әттеп алған болжамдарымыз дұрыс болып шықты олсалай, я? Енді істейміз, балалар. Енді денелердің, ну, қанша жүрсе, бұл ағырай мынауды сонша жүреді, өйткен ол жіп созылмайды. Алғашқы жылдамдығын өлге тең, значит, S деген A квадрат бөлінген 2 болады, да? A квадрат бөлінген 2. A тең болады 7.7, T дегеніміз неше кетен? 0.2-нің квадраты, 0.2-нің квадраты бөлесің 2-ге. Так, 7.7, көбейтесің 0.2, көбейтесің 0.2, тұра-тұра. 7.7, көбейтеміз 0.2, көбейтеміз 0.2, бөлеміз 2-ге. 0.15, 0.154. 0.154 метр, немесе ол 154 миллиметр болады. Бұл жауап осындай болады. Кен ең 0.154. Немесе ол 15 сантиметр дейді, оған да келіп тұр, я? Так, үйге балдар енді, үйге мына да есеп шығарамыз, үйге. Үйге. Осы 13 файлдың, 13 файлдың 3, так, 3, 4, 5, 7 деген есептерін шығарамыз. 3, 3, 4, 5, давай тосы 3 есепін шығарық есептерін. Есептерін шығару. Вот үйге 13 файлдың 3, 4, 5-ші есептерін шығару, да? Осындай. Вот осымен бұл сабағымыз аяқталды. Балалар, назарларыңызға рахмет. Сау болыңдар.